Мемлекет башшысы ұлттық құрылтайда Шығыс Қазақстанда Катон Қарағай мен Марқа көл, ал Абай облысында Мақанша ауданы қайта құрылатынын мәлімдеді. Президент тапсырмасына сәйкес бұл мәселені үкімет пысықтаған атап өтті. Мемлекет башшысы енді жаңадан құрылатын аудандардың есеп қисабын жасауды тапсырды. Катон Қарағай, Марқакөл, Мақанша үшеуі де аудан мәртебесінен айырылғанына 25 жылдан асты. Қазір Марқакөлдің өзінде 3-4 мың ғана тұрғын бар. Дегенмен аудан алыстаса да, ауылдан кіндігін үзбей отырғандардың бүгін үміті ақталды. Ал жергілікті халық Марқакөл өңірін дамытудың жолдарын да біледі. Қазірдің өзінде ана Қаршыға, одан кейін мына іргемізде Маңқан, екі бірдей үлкен кеніш істеп тұр, жұмыс істеп жатыр. Одан кейін ана көліміз, туристер келеді, туризмді дамытамыз деп жатыр. Туризмнің өзі ақша ғой. Нұрбақыт Арғынбекқызы бірнеше жыл бұрын тігін цехын ашқан, алайда ауылда адам аз болғандықтан тапсырыс бірде бар, бірде жоқ. Енді кәсібін кеңейтуді көздеп отыр. Бұрын енді аудан болған екен бұл жер енді. Халықтың көбі жақсы ғой. Себебі мына жұмысымыз жүреді. Тапсырыс көп болады деген сияқты. Соңғы 10 жылда шағын 14 ауыл бір-біріне қосылды. Енді осы елді мекендер қайта еңсе тіктейді. Бұл мәселе ұлттық қауіпсіздік мәселесі. Чекара шебі жалаңаштанып қалды. Жаңа Қазақстанды қалыптастырудағы, жаңа Қазақстанды құрудағы батылық адамның бірі деп есептеймін. Жазушы Әлібек Қаңтарбаевтың айтуынша, үш ауданды да қайтадан жаңғыртуға өз әлеуеті жетеді. Ең бастысы, ішкі көші-қон тоқтаса, басқа мәселе кезең-кезеңмен шешілмек. Аудан орталығы болғаннан кейін ондағы ішкі миграция қалай дегенменен тоқтайды. Неге десең, халыққа жағдай туғызады. Экономикалық мүмкіндіктерді қарастырамыз деп жатыр президент. Қасым Жомарт Тоқаев бұлтыр президент сайлауынан кейін ең алдымен ауылды дамытуға арналған жарлыққа қол қойды. Президент сол жарлық негізінде үкіметке жаңадан құрылатын үш ауданға қатысты жұмысты биыл аяқтап, екі жылдың ішінде толық қалпына келтіре бастауды тапсырды. Мадина Сүлейменова, Олжас Керейхан, Нұржан Қалекенов, Алтай ақпарат.